тоғыз ай көтеріп, өмірге әкелудің өзіне баға жетпейді. Әттең, Астанада анасының үйін баласы тартып алыпты. Айтшамал апай бауыр еті балаларына сенуден қалған сыңайлы. Бізден көмек сұрап отыр. Мән жаймен тілшіміз танысты. Айтшамал Ашимова өмірге бас дәрігерді заңгермен кәсіпкерді келген төрт баланың анасы. Бірақ бүгін сол перзенттерінің қызығын көре алмай отыр. Осыған дейін айранда үйіп, әрқайсымен жақын араласқан ананың балаларына деген өкпесі қара қазандай. Әңгіменің әлқиссасын әріден қозғамаса болмайды. 15 жыл бұрын Көкшетаудағы үйін балалар сатып орнына Астанадан екі бөлмелі пәтер әперген. Кенже ұлының атына жаздырып, өзі тұрып жатқан мүгедек қызы мен одан туған немересін қасына алыпты, бірақ арада жылдар өткенде баспананың заңгер қызының атында екенін білген. Кейін анықталғандай, перзенті құжаттарды қолдан жасап, сыртынан рәсімдеп алыпты. Бұған сараптама қорытындысы дәлел. Екі квартир я не брала у вас. Вот одну квартиру я если продала по твоей просьбе. Вторую квартиру, мам, я тебе верну. Все. Все, записал на диктофон. Бұл Айтшамал Ашимованың үлкен қызының осыдан екі жыл бұрын берген уәдесі. Хабарласып едік, қазіргі пікірі мүлде бөлек. Льготное жилье получить, как молодая семья. И вот он на меня опять переоформил, когда через суды, там, через все. На меня мама сама переоформила. Он в 2013 году получил квартиру в Алмате, как молодая семья, понимаете? Как нуждающийся. Потом в 2015 году, говорит, назад мне квартиру отдай. Я говорю, значит, почему я тебе назад должна отдать? Бізге бұлай деген қызынан шешесі бірнеше рет тоқпақта көрдім дейді. Үйден қуып шығам, қайда барсаң онда бар деген сөзінен қорқып қалған ана далада қалам ба деп шырпыр. Үйді тартып аламын дегеннен шошып, қолындағы мүгедек қызын уақытша қарттар үйіне тапсырыпты. Оның баласын да үйдің иесі саналатын үлкен қызы қуып шыққан. Мен квартирамды алып тұр, мені қуам деп отыр. Білдіңіз бе? Ал енді сонда мен олар бүйдейді, қазір мен барсам, это родственная проблема дейді. А родственная проблема болғанда неше кемпірлердің бәрін шығарып, неге апарып тастапады, өзіңіз білесіз ғой. Егер сатып жіберсе, мені қарайша шығарады ғой бәрі. Егер ол сатса, мен енді мен әділетсіз деп отырмын. Әділет маған керек, әділеттен басқа ештеңе керек жоқ. Шашына ақ түскенде немерелердің ортасында емес, жалғаны бар, түп нұсқасы бар, қаптаған құжаттың ішінде отыр әжей. Үйдің нақты иесі саналатын кіші ұлы да қарап жатпай, баспананы қайтарудың қамына шындап кіріскенге ұқсайды. Менің апам менің атымнан сотқа берген. Сотқа берген мен 16 жылы кәдімгі ана не сотта білдім. Сол сот барысында 2007-нің есіктерін көрсеткенде, мен өзім таңғалдым, мен ешкім сол нені берген жоқпын ғой. 2007-те беріп, менің атымнан берген, сосын өзінің данныйларын, контактілерін қойып қойған ол есікке. Ол не үшін істеген? Ол өзі адвокат. Кәдімгідей ана срок исковой давности дейді ғой. Соны жойып жіберу үшін менің атымнан әдейі берген. Мен келешекте сотқа бере алмастай. Гражданский істерді жиылып қалды, қылмыстық іске беруге мәжбүр болды. Жәнібектің айтуынша, бұл іс Ақмола облысының ішкі істер департаментінде 8 рет ашылып қайта жабылған, енді 9-шы мәрте қылмыстық іс ретінде қозғалуда. Бұл жолы сотқа жететін шығар деген үміт басым. Біреуден ала да құла да туады, мұндай жағдай әр отбасының басында болуы ықтимал. Үй артындағы ұрыдан емес, ішінен шыққан балаңнан да күдіктенетін заман туды деген осы да.